Nazardan tıs kalğandar. Almatı oblısının Uzunağaş ауылында 100-ден астам үй су, жарық пен көгілдір отынға жарымай отыр. Атқамінерлер елеместің күйін кешкен қарашаның 7 жылдан бері түйткілді мәселелерін шешпей, құр уәдеге тойдырып келеді. Әкімдік ауылдың ішіне инфрақұрылымды жақсартып, сыртында тұратын халықты мүлдем ұмытқан көрінеді. Ұзынағаш ауылына кейіннен қосылған қараша көкейді кернеген өзекті мәселелерді айту үшін тайлы тұяқ қалмай жиналды. Жұрттың жанына бататына алдымен электр қуатының аздығы. Жарықтың азабын тартқан тұрғындар техника атаулы күйіп бітті деп күйінеді. Себебі елді мекен сыртындағы 100-ден астам үйге жалғыз трансформатордың күші мүлдем жетпейді. Бізде қанша бытовой техникалар күйіп кетіп жатыр қазір. Қаладыңды біз өзіміз лично өзім ұятта болса айтайын, ұстап тұрам, ол селкілдегенде өте қиын болып тұрады. Енді қанша техника көп адамдарды қазмына балашаға дейді, небере дейді. Жарықтан бөлек ауыл халқы сапалы суға да жарымай отыр. Өйткені елді мекеннің шеті орталық су жүйесіне қосылмаған. Ал жердің астынан келетін мына тіршілік нәрі құмарлас аға деген жұрт амалдың жоқтығынан лай суды қайнатып ішуге мәжбүр. Өйткені күн сайын тіршілік нәрін дүкеннен сатып алуға барлығының қалтасы көтермейді. Мәселен, Нұргүлдің ондай мүмкіндігі жоқ. Сондықтан жасана құдықтан аққан ауыз суды бірнеше мәрте қайнатып, бала шағасына дәкемен сүзіп береді. Бірінші лай су ағады, біз 10 шелектен әжі төгіп тастаймыз, ішу невозможно. Даже кірде жуалмаймыз. Содан кейін бар таза су аққан кезде кір жууға суды, ішуге суды содан кейін аламыз. Назардан тыс қалдық деген наразы топ ауылдың ішін ғана жайқалтқан атқамінерлер сыртын мүлдем ұмытты деп қынжылады. Ауылдыққа барсақ жиһазға жібереді, жиһазға барсақ оны мен білмеймін ауыл әкімі шешеді дейді. Сонда бізге кім қарайды? Жалпы айтқанда бізді Жамбыл ауданының мен айтам, ауылы да аудан әкімі де бізге жалпы көңіл бөлмей отыр бұл жерде. Бізге не деген бөлінбейтін бұл қаражат үкіметтен 3 жыл, 4 жыл бөлінбейді. Көгілдір отынды тартуда Бұқараның бас ауруына айналған. Оның үстіне кәріз қалдығын құятын орын мен мал базарының тым жақын орналасуы жылғанға жұдырық болып, тұрғындардың тынысын тарылтып отыр. Ал праймеризге қатысып жатқан ауыл әкімі ағайынның арызын тыңдауға жарамай, қол астында қызметкерлерін жіберіпті. Ауданнан да басшы емес өңкей маман ғана келген. Ашуға булыққан жұрт ішіп отырған суды соларға ұсынды. Әли апай, ішесіз ба суды? Халық ішіп отырған су. Организм уланып жатыр, түсінесіздер ма? Ішпеңіздер. Жоқ, бұл суды мен ішемін. Бірақ шенеунік құмарлас суды ішкен жоқ. Аудан атқамінерлері Бұқараның бүкпесі айтқан мәселелерін шешуге қаржы қолбайлау екенін жеткізді. Бізде проект дайын тұр. 293 миллионға. Осынша бізге қаражат керек деп. Егер де сол қаражат берілсе, онда біз деген уже электрон порталға ілеміз. 2018 жылдан бері біз сұрап отырмыз ақша. Тағы да қазір енді 102 километр бізге водопровод керек болып отыр. Үшінші кезек осы бізге уже 10 миллион теңге бастапқысын берді ақшаны. Пока жобада, ол жобаны өзі 1,5 жыл жасалады. Шенеуніктер кәріз құдығын да көшіріп беруге уәде берді. Бірақ 7 жылдан бері табалдырық тоздырып шаршаған ұзынағаштықтар жергілікті әкімдікке сенбейді. Сондықтан олар базыналарын облыс әкіміне айтамыз деп тарқасты. Сымбат Ғалымбекұлы, Мұрат Шынасылов, КТК, Алматы облысы.